Nağız қазақ қазақ емес, nağız қазақ Toyota Camry. Just one night, all we got. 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 Армағайын, ассалаумағалейкум. Байланыста Картас YouTube арнасы, оның тұрақты жүргізушісі мен Әділбектің ұлы Төлеген. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ Camry. Қазекең осы атауды естіген күннің өзінде денесі түршігіп, бір бүйрегі бұрып тұрады. Демек, бүгінгі шолудың салмағы ауыр десеңіздерші. Camry'ді махаббатым деп санайтын Қазекеңдер бүгін мен мағлұматты толық әрі нақты жеткізбейтін болсам, мені сынғалары сөзсіз. Ендеше құрметті көрермен дайындал. Toyota Camry 50. Кеттік. Happy on the SS Social, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes. Fuck your kill this beat, bitch. Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters they shooting. I won't take they roof, Chris. Toyota Camry'дің жалпы тарихына үңіле кетейік. Не себепті Қазекең Camry'ді сүйіп жақсы көреді? Шолуға дайындық барысында осы сұрақтың жауабын ұзақ іздедім. Әрине, бұл беріктік, сонымен қатар нарықтағы сұранысқа ие болуы, құны және қолжетімділігі деген сияқты өте көп нұсқа бар. Бірақ дегенмен Toyota Camry'дің тарихы 1982 жылдан бастау алады. 39 жылдық тарихы бар Camry ең алғаш 1.8 және 2 литрлі бензинді және дизельді 74-90 аттың күші бар болғаны қарапайым ішкі нарыққа арналып жасалған алғашқы көлігін шығарып бастаған болатын. 82 жыл мен 86 жылдың аралығында 4 жылда бірінші буындағы Toyota Camry жарық көреді. Әрине ол ішкі нарыққа ғана негізделеді. Кейін 86 мен 91 жылдың аралығында екінші буындағы Toyota Camry жарыққа шығады. Әрине, мамандардың айтуынша бүгінгі, қазір санап жіберейін, мына туажатының бастамасы, туажаты болып келеді. Яғни 7-ші дәуірдегі Camry, 7-ші буындағы Camry, ең алғашқы мамандардың айтуы бойынша нақты 2-ші буындағы Camry қазіргі Camry'дің іргетасын қалап кеткен болатын. Қазекеңнің таныстығы 3-ші буындағы Camry'дан басталады. Яғни ең алғашқы 1-ші және 2-ші буын V10, V20 деген атаумен белгілі болса, 3-ші буын XV10 атағымен экспортқа шығарыла бастады. Әрине, қазақ еліне келген кезде естеріңізде болса, 10-дық седан және универсал шанақтарында бізге жеткен болатын. Скептер дегенде атауы болды, ортасында пятнашка деп айтып жатамыз, ол рестайл деңгейіне жататын. Міне осы кезден бастап қазақ еліне жалпы 10-дықтың алғашқы партиялар келе бастады. Одан кейін бізде 20-лық болды. XV20 бұл 4-ші дәуірлі, 4-ші буындағы Toyota Camry, біз білетін 20-ка және рестайлдағы 20-ка. Жалпы тілде 20-ка деп айтып жатамыз. Міне осыдан кейін дәуірлеп дамудың кезінде 40-тан кейін 30-35, 40-45-тен кейін бізге 2011 жылы 21 ғасырдың 2-ші 10 жылдығының басталған кезінде Toyota Camry 50 жарыққа шықты. Toyota Camry 50 жайлы нақты айтатын болсақ, 40-пен салыстырмалы түрде біз 40-пен салыстырамыз. Көбіне 45-пен рестайл кезеңінде. Одан кейінгі радиатор торы үлкейіп, хромдалып, автокөлікке барынша бизнес класстағы бір сұр бет әлпет берген. Естеріңізде болса, 40 бір шама дөңгелектенген болатын, орыс тілінде айтады ғой, округленный дейді ғой. Ал енді 50-ге көз салып қарайтын болсақ, бұл төртбұрышты, өзінің төртбұрышты, жалпы бітімін, шанағын төртбұрыштылаған, шамдары үлкейген барынша, сонымен қатар тұманға қарсы шамдары төмен түскен, сонымен жалпы көлемі үлкейіп, 40-тан қарағанда кардиналды түрде өзгеріске ұшыраған. Toyota Camry, құрметті көрермен, сіз қалай атайсыз, астыға бізге пікір бөлісе отырыңыздар, біз Camry дей берейік. Toyota Camry жарыққа шыққан кезде өзінің бәсекелестерінен бір бас алда болды, әрине 2011 жылы. Кейін 2013 жылға дейін жарық көріп, 2014 жылы біз білетін Camry 55, яғни рестайл бізге ұсынылған болатын. Дегенмен, арада 9 жыл өтсе де,
бұл өзінің өзектілігін нарықта жоғалтпай тұр. Сіздерге бір мысал айта кетейін. Осы автокөліктің иесі 1,5 жыл бұрын бұл автокөлікті 7 миллион теңгеге алған. Қазіргі таңда оның бағасы 9 миллион, 8,5 өзінің бабына қарай 8,5, 8,6, 8,7, бірақ 9 миллионға дейін жетеді. 1,5-2 миллион табыс әкелетін басқа мен аналогтық инвестициялық құрал әзірге кездестіре қойған жоқпын. Сондықтан да шығар Қазекеңдер бұл автокөлікті жақсы көреді. Сондай мем қалыптасты қоғамның ішінде. Камридің бағасы әрқашан өсе береді және өсе береді. Енді өзінің актуалдылығын жоғалтпай әлі күнге дейін сұранысқа ие Камрилардың жалпы дизайнына көшейік. Жанынан қарасаңыз, барынша орынды жасалған. Мен айтып өтетін бұрын жапониялық философияға сай, жалпы артынан қарасаңыз да, алдынан қарасаңыз да хромдалған бөлшектер, нөмірлер, артқы шамдар барлығы өз орнында нақты тиянақты жасалған. Камри 40 пен тағы бір салыстыратын дүние, бұның шанағы темірі Камри 40-тан қарағанда біршама берік жасалған. Камри 25, 30-ке 35, сары көкір 45, полтинник 55, 70, арманыңды жетістікке жеткіз. Камруха, у братухи Камруха, у ағасы Камруха, у дедухи Камруха, таза стиль, стиле Камруха, если хочешь взять мотор, то цепляй Камруха. 50-дің жүрегін айтпас бұрын жалпы 3 түрлі қозғалтқышпен жабдықталатынын есіңізге сала кетейік. Бұл 2 литрлі 149 аттың күшін беретін қарапайым атмосферлі қозғалтқыш. Сонымен біздің қазір қолымыздағы 2,5 литрлі 181 аттың күшін беретін 6 сатылы автоматпен жүзеге асырылатын қозғалтқыш және классы біршама қымбаттау 3,5 литрлі 248 аттың күші бар атмосферлі қозғалтқышпен жабдықталған. Әрине 2 литрлі қозғалтқыш бұндай шанақ үшін өте ауыр, қинайсыз, жалпы біршама мотордың, жалпы қозғалтқыштың шама-шарқы көпке шақпайды. Ол әрине гибридті және ішкі нарыққа жасалған көбіне қозғалтқыштарда орнатылады Жапонияның өзінде. Ал нақты біздің қолымыздағы 2,5-2,5 литрлі атмосферлі қозғалтқыш өзіне сап-саяқ. Әрине бұған 248 аттың емес, одан да 300 атқа дейін ұлғайтуға болатын еді, бірақ дегенмен заңдылық бар, еуро стандарттары бар, сондықтан осыған да тәубе дейміз. Жалпы бұл автокөліктің комплектациясы N4 Navi. Өзіңіз байқағандай, бұл автокөлік толықтай Жапониядан келген. Яғни таза қанды самурай деп айтсақ болады. Керемет теңеу таптым, қалай? 50 туралы айтқан кезде осындай әңгімелерді көбірек қосу керек сияқты. Барынша қарапайым, бұл автокөлік 1,5 жыл міне есімен тілдескен кезде 1,5 жылдың ішінде тек қана расходниктар майды ғана ауыстырған, аса қатты бір проблемасы болмаған. Яғни дәстүрлі біз білетін қозғалтқыштар ешқандай атақты бір проблемалар жоқ. Басты күтіп ұстайтын болсаңыздар, күтіп айдайтын болсаңыздар, әрине бұл әлі талай 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл қызмет ететіні анық. Себебі 91 жыл жарық көрген десяткалар әлі күнге дейін қалада жүр. Және өте көп. Бұлардың аталары енді өздерінің аталары бұл 2-2 не болмаса 3 литрлі 4 сатылы автомат және 5 сатылы механикалық қораппен жабдықталған моторлар еді. Әрине одан кейін байқасаңыздар біраз уақыт өтті. Сол уақыт аралығында біршама дамытулар енгізіліп, өзінің ойына дейін жеткізіліп, өзінің мақсатын жалпы 50 бүгінгі күнде орындап отыр. Бісміллә. Интерьер жайлы. Айтып отырмын ғой, 40-тан салыстырмалы түрде жапондықтар арадағы 2006-тан бері егер санайтын болсақ, 5 жылдың ішінде біршама жетістікке жеткен, халықтың қолында жүрген кейінгі шыққан 45 рестайл 2011-ге дейін жарық көрді, бірақ 2011-де бұл халықтың назарына ұсынылған кезде біршама өзгерістерге ие болды. Енді себебі аулада 2011 жыл халыққа бір мардымды дүние ұсыну керек. Сол кезде алғашқы 50-дердің модельдері жалпы салонның ішінде интерьер бойынша ерекше болды, сол жылда. Әрине қазір бұны ешкім таңғалдыра алмайсың бұл интерьермен. Бірақ дегенмен классиканың аты классика. Яғни
Жапон авто өндіру индустриясының алтын інжу маржанына айнала білген елудің жалпы іші бірден танисың. Стористан көр, видеодан көр, бір көзіңнің қиығымен шалып қал, бірден танып қойсың. Себебі елудің аты елу. Тұтынушылардың мен айтатын бір назы бұл рөл көбіне біздің қозғалысқа кейін сіз берген бағытқа не болмаса бір іс-қимылға кейін ғана ойланып барып жауап береді дейді. Меніңше тіптен олай емес. Автокөліктің жүргізген кезде жақсы тыңдап тұр. Әрине үлкен бағытта, үлкен жылдамдықта бірдеңке шешуі мүмкін. Ол жағынан сөз жоқ. Ал енді біздің қозғалтқыш жүздікті 9,5 секундта еңсереді екен. Жалпы жаман емес 2011 жыл үшін. Бірақ дегенмен көрдіңіз ба, 50 ол бір нағыз қазақтың белгісін беретін сондай бір автокөлікті. Аға болсын, әпке болсын, жас енді ғана мектеп бітіріп жатқан жас түлекке сыйлыққа берілетін болсын, 50 қай адам болсын жарасады. Кім айдасады? Әйел адамды айдап жүреді қалада көрсең. 40-пен салыстырмалы түрде бұның аспасы қаттырақ. Яғни бұл да бір өзінің ойымен жасалған. Алдыңғы және артыңғы тәуелсіз Макферсон, дәстүрлі Макферсон орнатылғандықтан бір шама енді қатаңырақ. Иә, 100 шақырымды жинадық. Жалпы жаман емес. Жаман емес, жақсы көрсеткіш. Елудің аты елу, қай кезеңде болмасын, өзінің конкуренттерін мүлдем жеп тастады. Әрине, дизайн жағынан конкуренттеріне біршама ұтылады. Бұл Hyundai Sonata, бұл Skoda Super B. Дегенмен оларда ондай сатылым жоқ. Екінші нарықта болсын, ресми дилерден, енді ресми дилерде әзір қолдан жүрілген елулер болмаса, таза жапон елінен келген автокөлік болғандықтан бұның конструкциясы, дәнекерлеуші бөліктері, мұнаның барлығы жақсы жасалған бір шама. Интерьер бойынша мен айттым, мына батырмалар, пернелер енді бір түрлі көрінеді шынымен көзге. Өйткені қарапайым жасалған. Елудің рөлінде отырған кезде ең тағы бір атап айтатын жақсы бір үлкен плюсы бұл оның отырғыштары. Яғни шаршамайсың ұзақ жолда болатын болсаң, еркін, арқаңды ауыртпайды. Кейбір орындықтар болады, мықты, мақтайды, бірақ белді ауыртады, мысалы арқаны ауыртады деген сияқты. Бұл жағынан жапондықтар енді ілгері алда тұр. Маған өзіме жалпы ұнады. Реттеген кезде, ыңғайлап алған кезде. Тұтынушыға енді айтып отырмын ғой, 90% тұтынушының көңілінен 50 шықты. Солай ғой. Тұтынушының көңілінен шықты. Ұнатпайтындар әрине ол бірең сараң ғана, белгілі бір модельдің, марканың фанаттары ғана болмаса, көбіне өзінің привилегиясын, өзінің тұтынушы таңдауын көбіне қазекең осы 50-ге береді. Көрдіңіз ба, 8 даму сатысынан, 8 буыннан өткеннен кейін әрине Toyota барлық минустарды қадағалап реттеген болатын. Сондықтан біз олармен салыстырмалы түрде өзінің сыныптастары, олар ары кетсе бір 3 дәуірлеу кезеңінен 3 буыннан өтті. Жылдары жаңа, сөзсіз шыққандарына да ұзақ бола қойған жоқ. Дегенмен Camry ол аңыздың аты аңыз. Авто өндірушісінде ол сол 80-ші жылдардың соңында, 90-ші жылдардың басында біз баған айтқан Қазақстанға ең алғаш келген ондықтың өзі 2004 жылы бүкіл әлемдік ең берік автокөлік номинациясын атағын жеңіп алған болады. Мен әлі күнге дейін есімде, менің әкемде әлі күнге дейін бар ондық десятка, 2-2, сол баяғы механика, өлмейтін автокөлік. Суға салсаң батпайды, отқа салсаң жанбайды. Camry 50 халықтың автокөлігі. Осымен біздің Camry 50 жайлы танымымыз соңына таяп қалды. Сіздермен байланыста болған Картас YouTube арнасы, оның тұрақты жүргізушісі мен Ахмадиев Төлегін. Алдағы уақытта сіздерге арнап жаңа айдарларды ұсынатын боламыз.
бізбен бірге болыңыздар.